Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне жұмысшы жетіспейді. Кәсіпорын басшысының айтуынша, бүгінде 100-ге жуық бос жұмыс орны бар. Жұмыс күшінің жетіспеушілігі кәсіпорынның жалпы жұмысына әсер етеді. Қазір бізде хабарландыру бердік, жұмысқа кірісіп жатыр жұмысшылар. Механизатор, жүргізушілер алып жатыр тағы да дополнительно. Қала енді күннен күнге өсіп жатыр. Сол себепті жұмыс күші жетіспеушілік бар. Енді биылға 1,5 миллиард қаражат бөлінді, биыл қазір. Но келесілі, өткен жылында тоже 1,5 миллиард ақша бөлінді бізге биылға. Енді жылдың соңына дейін жетеді деп ойлаймыз. Келесілі әлі жоспарларымыз көп, көреміз. Жылдың аяғына дейін тағы да техника аламыз деген ой бар. Осыған биылдың өзінде де 3 техника алдық, тағы да аламыз деген ой бар. Өз кезегінде жұмысшылардың өздерінің жалақыға көңілдері толмай отыр. Таңертең 7:30 жұмыс басталады, 7:30 кешкі 5-ке дейін. Сол қаланың тазалығы үшін сол атталысып жатыр. Қолдап жұмыс істейміз, сыпырамыз. Тұрым жоқ, жалақымыз енді кішкене аздау енді малымсыз. Кішкене көтерсе жақсы болар еді деймін. Сол айға 110-105 сондай шығады. Әзірге кәсіпорын қысқа кезеңге дайындық үстінде. Тротуарларды өңдеу үшін инертті материалдар алынды. Қыс мезгілінде жаяу жүргіншілер жолын тазалау үшін 3 бірлік қол техникасын сатып алу жоспарлануда. Мәселен, қарды полигондарға тасуда қиындық бар. Кәсіпорын басшысының айтуынша, жұмыс істеп тұрған 4 қоқыс алаңы қала орталығынан шалғайда орналасқан. Қазіргі таңда мекеме қызметкерлері қысқа дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Біздер енді биыл қысқаға 15 000 тонна инертті материал алдық, жаңа көктайғақ болдырмау үшін. Тағы да жұмысшыларымызға спецодеждан алып жатырмыз. Қазір қысқаға бүткіл полностью коллективті киіндіруге деген ойымыз бар. Айта кетерлігі, дәл осындай 1,5 миллиард теңгеге өткен жылы 15 техника сатып алынған.